Қадір түнінде қасиетті Құран кәрім түскен. Бұл түні жасалған ғибадат 1000 айға, яғни 83 жылға тең. Осы орайда пайдалы ақпараттар арнасы Қадір түнінің ерекшеліктері мен қасиетті түннің сауабын құр қалмау үшін не істеу қажет деген сұраққа жауап береді. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып арнаға жазылып кетіңіз. Бұл түн Рамазан айының соңғы 10 күнінің бірінде болады, яғни 10 түннің біріне жасырылған дейді. Ғалымдардың айтуынша жұп күннен тақ күнге өткен күн Қадір түні болмақ, яғни Рамазан айының соңғы 10 күніндегі тақ күндерді назарда ұстаған жөн. Ал мұндай күндердің саны 5. Бұл түнде қасиетті Құран кәрім түскен. Осы түні жасалған ғибадаттың 1000 айға, яғни 83 жылға тең болуына байланысты мұсылмандар Рамазан айының соңғы 10 түнін түгелдей құлшылықпен өткізуге тырысады. Құран кәрім түскен түн, құрметті, ардақты. Бұл түні мұсылман баласы барынша көп құлшылық жасап, жаратушыға мінәжат етеді. Құран кәрімді оқып, қателік күнәлары үшін кешірім сұрайды. Ал Қадір түнін дәл осындай ізгі амалдармен өткізген адам жаратушы алдында құрметті әрі ардақты болады. Таршылық. Бұл түні аспаннан жерге түсетін періштелердің көптігі соншалық, оларға жердің өзі таршылық етеді. Демек, бұл Қадір түніндегі періштелердің көптігін көрсетеді. Ұлық түн. Тағдыр бекітілген түн. Жаратушы осы түні пенделерінің 1 жылдық тағдырын бекітеді. Сондай-ақ 1 жыл ішіндегі табиғат құбылыстарын, жақсылық пен жамандықты, өмірге келетін һәм өмірден өтетін адамдардың мезгілін бекітеді. Қадір түнінде тағдыр тақтасына құлшылықтағы құлдардың тілектері тоқталып, алдағы 1 жылға қатысты үкімдер бекітіледі. Қадір түнінің мағыналарымен қоса басқа түндерден ерекшеліктер де бар. Қадір түнінде қасиетті Құран кәрімнің түсірілуі. Ұлық түн. Басқа түндер Қадір түніне сәйкес келмейді. Құлшылық түні. Қадір түні тұтас бір ғұмырды қамтитын қасиетке ие. Бұл түнде шайтандар болмайды. Періштелердің бәрі, Жәбірейілдің өзі Алла тағаланың қалауы бойынша жерге түсіріледі. Бұл түнде амандық, тыныштық салтанат құрады. Әсіресе иманды адамдар жамандық атаулыдан аулақ болады. Бұл түн береке кеші. Иманмен және сауап тілеп, намазда тұрумен өткізсе, өткен күнәлары кешіріледі. 1 жылдық тағдыр жазылады. Қадір түнінің нақты қай күні болатыны жасырылғандықтан, бұл түннің өзіндік белгілері бар. Ауа райының бір қалыптылығы, жел баяу соғады. Ол түні ай жарық болады. Мұхаммед пайғамбар, оған Алланың сәлемі мен салауаты болсын. Қадір түнінде аспан ашық болады, ыстықта, суықта болмайды. Күн қызыл болып шығады деген. Сол түнді құлшылықпен өткізген адамның жүрегінде тыныштық орнайды. Жаны рахат бір сезімді бастан кешеді. Себебі періштелер жерге түсу арқылы пенделерге мейірбандықты әкелген еді. Кей адамдардың сол түні дұғалары жылдам қабыл болады. Алланың ризалығы үшін ғибадат жасап, намаз оқып, құлдық сезімдерімізді арттыру, Құран кәрім оқылып, тыңдалып, түсінуге ынта қойып, Құран кәрімге сүйіспеншілік пен байланыстар орнату. Мұхаммед пайғамбар, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, салауат айтып, оның шапағат етуіне үміттеніп, оның үмметінен болғанын саналы түрде сезініп, оның жолын берік ұстану. Тәубе айтып, кешірім сұрап, өз нәпсісін есептен өткізіп, қателік жасаудан сақтанып, қайырлы істерді жасауға құштар болу. Алланы зікір етіп, еске алумен жүрекке тыныштық ұялатуға барынша әрекет жасап, иманды күшейту. Жиі дұға жасау керек, өйткені дұға адамды ұлы жаратушыға жақындататын дәнекер. Мұхаммед пайғамбар, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, бұл түні көбінесе мына дұғаны жасаған: Аллахым, сен кешірімдісің, кешіруді сүйесің, мені кешіре көр. Шамасы жететін сомада садақа беріп, садақаның қабыл болуын сұрап дұға ету. Қадір түні күн батып, ауыз ашқан сәттен бастап, таң ататын уақытқа дейін жалғасады. Сол себепті мүмкіндігінше ұйықтамаған дұрыс. Мақсат тек ұйықтамай ояу жүру емес, дұрысы дұға тілек жасап, ренжіткен адамдарды кешіріп, намаз оқып, садақа беру, ізгілікке ұмтылу.
Қадір түнінің құрметіне дастархан жаюдың қажеті жоқ. Үйге жақсылық кіреді деп есік-терезелерді ашып қою да қате түсінік. Бұл түн құлшылық түні. Алла сіздің дұға жасап, намазға жығылып, кешірімді, мейірімді адамға айналғаныңызды қалайды. Бұл түні сізден өзгеріп, мүлде жақсы адамға айналғаныңызды күтеді. Бұл түнде мынадай 4 топтағы кісінің тілегі қабылданбайды. Олар арақ ішкіш, ата-анасының қарғысын алған, туыстарынан қол үзген, мұсылман бауырымен 3 күннен артық араздасып жүрген адамдар. Оразаның пітір садақасын қадір түнінен бұрын немесе кейін берсін деген ереже жоқ. Халық арасында Рамазан айындағы қадір түні тағдыр жазылатын түн деп ерекше аталатын болған соң, кейбір адамдар пітір садақамды осы қадір түніне дейін беріп тастайын, сөйтіп оразамды толықтырып қойған боламын, тағдырым қайта жазылмасын, мойнымда қарызым болмасын деген сияқты оймен пітірді қадір түнінен бұрын береді деген пікір қалыптасқан болса керек. Дінде мұндай пікірдің негізі жоқ, яғни пітірді қадір түніне дейін немесе кейін берген дұрыс деген сияқты ұстанымдар қате. Дегенмен пітір садақаны айт намазы басталмай тұрып берген жөн. Сол үшін ғалымдарымыз пітір садақасы Рамазан айы кіргеннен бастап ораза айт намазына дейін беріледі. Уақытында бере алмаған жағдайда кейін берсе де болады, бірақ оның сауабы азаяды деп кеңес берген. Видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Видео ұнаса лайк басып арнаға жазылып кетіңіз. Бұл каналда сіз көптеген пайдалы ақпараттарды біле аласыз.